Алдай көретіндеріңіз, Хит ТВ арнасында Құрманай Бақтияр қызы әлеуметтік желіге күйеуінің суретін салғаны үшін экс-күйеуінен ұрыс естіді ме? Я ұрыстығым, өзі ондайды қаламайды. Жүрегі нәзік ақын тағы ғашық болып қалды ма? Екі апта ұйықтай алмай қалатын күндерім болар. Күстісіме кіріп бәле болады солар. Асабалықты кәсіп еткен ақын тойды қаншаға басқарады? $2000 кітап жазуға кірісетін болсам, $5000 көтеріп қоямын. Кеш жарық құрметті көрермен, сіздермен бірге менің өмірім бағдарламасы эфирде Айгүл Ысқақ. Бүгінгі біздің құрметті қонағымыз хит әндердің авторы ақын Құрманай Бақтиярқызы. Ал Құрманай ханым, қош келдіңіз. Сізді көрмегелі біраз жыл болыпты, біраз уақыт болыпты. Мына Instagram жақсы болды ғой, қазір күнде көргендей болып жүреміз әйтеуір. Бірақ сізді бүгін бет-бет, яғни сізбен бүгін сұхбаттасып отырғаныма өте қуаныштымын. Қалыңыз қалай? Қош келдіңіз. Мына бір керемет ресторанға келді, кіргеннен көзім жайнап, жүректі байлап алды. Сондықтан рахмет сізге. Әңгімеміз тамаша болатын шығар деген ниеттемін. Ал енді мен сізден бірінші сұрағым болсын. Құрманайдың жаңа туындысы шығып жатыр екен, құтты болсын дегіміз келеді. Сол туындыңыз жайлы толық айтып өтіңізші. Ол туынды Құрманайдың құн сөз деп аталады. Енді біздің Абайдың қара сөздер тарихта қалса, Құрманайдың құн сөз жүректе қалсын деген ниетпенен құн сөздер жазып келдім. Ол құн сөздер тегін жерде жазған жоқпын. Негізі біздің Қазақстанда керемет жерлер бар ғой, бірақ теңіздің аты теңіз. Үнді теңізіне барып, үлкен ақ кеменің үстінде отырып, жүзден аса құн сөздер жазып келдім. Құн сөз деген не болады? Абайдың қара сөзінде әдемі сөз бар. Сен де бір кірпіш дүниеге тетігін тапта бар қалан. Сол сияқты оның ішінде не деген мағыналы сөз жатыр. Сол сияқты менің де бір құнды сөзім бар. Керек емес дүние, абырой бер арыма, жақсы адамға бәрі еш күрлік ет барыңа деп жаздым. Немесе өзге ел үшін өсіресің қызыңды, жарық етсе деп жүзіңді. Өзге әйел үшін өсіресің ұлыңды, жалғастырса деп ізіңді дейді. Кім үшін ұрпағын өсіріп жатқандығын көрсететін кішкентай ғана құнды сөз. Құнды сөздің ішінде біреуі бар өзің сияқты досым айтатын, жақсы дос жаныңды жай таптырар, қабағыңды алыстан байқап тұрар деген. Сонда құнды сөздерменен құралған және ол үш бөлімнен тұрады Құрманайдың құнды сөздері деген кітабым. Бірінші бөлімі ол Құрманайдың сөзіне жазылған әндер. Өзің білесің соңғы жылдары, соңғы 10 жылда неше түрлі хит әндерге сөз жазды. Содан кейін Құрманайдың құнды сөздері, содан соң құттықтаулар мен арнаулар. Өзің ойлаш, қазір тіпті адам түгілі балабақшаларда да жақсы сөзді айтатын, мардымды жүрекке жеткізетін, жеңіл болса да бірақ сүйектен өткізетін әдемі сөздер жоқ, жоқтың қасы. Бардағы шығар, бірақ таба алмайды көп халық. Енді халық мен қазір бәрі өзі танып, біздің ақын қыз деп атақты өзі берді. Өзің айтпақшы, мен өкімет тарапынан ешқандай ұсыныс жасалынбаған, не болмаса, олар да енді кінәлі емес қой, өкіметті кінәлап маған атақ берген жоқ деп кінәлі алмайсың ғой енді. Оларға ұсыныс жасалмаса, менің бар екенімді, еңбегімді біреу апарып көрсетпесе, әрине олар да қандай атақ береді. Бірақ халықтың берген өзінің атағы, халық өзі біздің ақынымыз дейді. Құрманай біздің ақынымыз дейді. Сол атаққа мәз болып, мас болып, көңілім жас болып жүрмін. Сондықтан сол кітаптың ішінде құттықтаулар және мынандай құттықтаулар бар. Енесі келінін құттықтайтын. Менің оның сөзін енді өте көп ішінде сосын келіні енесін құттықтайтын, анасы баласын, баласы анасын, жаңағы баласы әкесін, ата-аналарға деген құрмет, ата-әжелерге деген әдемі сөздер, құттықтаулар, арнаулар. Ол арнаудың ішінде кімдер бар? Арнаудың ішінде Қазақтың батырларына жазылған арнаулар бар. Мұхамеджан Тазабековке, Бекболат сияқты біздің Қазақтың тұлғалары, яғни Қазақ
деп жүрегі ұратын жандарға деген арнауларым да бар ішінде. Серікжан Сейтжанов деген ағамыз бар біздің оңтүстіктің ең мықты деген азаматтар. Сол кісіге және мына Оразалиев Мұхтар деген ағаларымыз өмірден өтіп кетті. Ол кісілерге жазған арнауларым бар. Солардың бәрі жазылған. Негізі осының алдында менің Жан Серігім қалам деген кітабым шыққан. Бұны біраз адам біледі, бірақ бұл аз ғана өзі тираж болғандықтан мен осының ішіндегі де біраз дүниені екінші кітабыма қостым. Өйткені екінші кітабым қазір мен солай ойлап таптым 20 мың халыққа таратуға. Поштамен. Қазпоштаға да жұмыс тауып берейін деп. Қазпошта арқылы бүкіл Қазақстанға кітабын таратамын. Базаға адамдарды өзім кіргізіп отырмын. Жеке мысал үшін сен телефон звондап қалай аламын десең, жеке өзіңмен сөйлесіп түсіндіріп беремін. Сөйтіп кітабымды елге таратып жатырмын. Өйткені ол кітап сату, ол жерге адам жинау, ондай ұнай бермейді маған. Одан да күтіп жүрсің, қатты күтіп жүргендей, Құрманайдың құнды сөз келе жатыр деп күтсін. Кітап барғанда тәттірек болады ғой деген ниет қой енді. Дұрыс айтасыз. Енді бір сұрағыңызға сонша сіз сөйлетпей қойдым ба? Керісінше мен сізді тыңдап, сүйсініп тыңдап қалыппын. Қандай жақсы әңгіме. Сіздің демек кітабыңыздың ішінде қазағымыздың салт-дәстүрі, қазағымыздың барлық мәдениеті жатыр десек қателеспейміз ғой. Қателеспейміз енді. Өйткені мәдениет түзелмей білесің ғой, бесігіміз түзелмейтін. Мәдениеттілігі де бар бұның ішінде, әдебиеттілігі де бар. Бұның махаббат та бар. Енді қазіргі адамдарға көпсіне керек, жүрек жылытатын, өткенді ұмытатын кезде менің кітабымды қолына алып, махаббат жайлы бір өлең оқыса, шынында да сол әлемге кіріп барып келетін де күмәнім жоқ. Өзіңіз осы жерде махаббат жайлы бір өлең оқып бергіңіз келмей ме? Мен өз өлеңдерімді жаттай бермейді екен. Махаббат жайлы өлеңді оқып берейін. Иә, кітабыңыз ішінен алып. Бірақ өзімнің бірақ жаттаған махаббат туралы өлеңім бар. Махаббат үшін жаралсаң деген. Ал айтыңыз, тыңдайық. Махаббат деген қамал бар дедім. Батылдықпен асалсаң. Бұны бұл спорменен туылып кеткен өлең болған, бір өзі бір әдемі бір жігітпенен жүрдек пойызға кетіп бара жатқан кезде ақынмын деп. Ақымысын жарсай онда деп. Қағазды алып қолыма алып, махаббат жайлы жазамыз деп отыра қалып, махаббат жайлы жаз. Бірақ мен айтқам, мен жазсам өлеңнің басынан ұйқас, аяғына дейін ұйқас қылып жазып беремін деп. Сіз ол жігітпен пойызда кездестіңіз. Жүрдек пойызда кетіп бара жатқан кезде. 94-ші жылы шыққан өлең. Махаббат деген қамал бар, батылдықпен асалсаң, махаббат тілі жалаңдар, уын бойға шашалсаң. Махаббат деген торда бар, шыға алмайсың қамалсаң, махаббат деген өлмейді найзада болып қадалсаң. Махаббат деген жұмбақта шешуін шындап табалсаң, махаббат деген жұмақта ләззатына қаналсаң, махаббат деген жалын бар, отына күйіп жаналсаң, махаббат деген шырда бар, жүрекке жеткіш жазалсаң, махаббат деген қазына күшің жетіп қазалсаң, махаббат бар қайрылмас күтіп қанша сазарсаң, махаббат деген күнәһар мойнында оның ажалсаң, махаббат деген дертте бар ебін тауып жазалсаң, махаббат деген дертте бар емін тауып жазалсаң, осының бәріне төзгейсің, махаббат үшін жаралсаң. Керемет, бәрекелді. Көрерменнің өзі қызығып, сізге таң таңба отырған шығар. Дегенмен осы талантыңыз тума талант па, әлде жүрегіле пайда болды ма? Мен ойлаймын тума талант қой деп. Өйткені менің ұстазым өмір ғой. Сенің бағдарламаңның аты да маған ұнады. Менің ұстазым өмір. Өмір қалай ұстаз болады адамға? Қиыншылықты көресің, ұрыласың, соғыласың, әйтеуір жаманды да көресің, жақсыны да көресің. Ақырында осындай ақылды болып шыға келеді екенсің. Сондықтан менің ұстазым өмір. Ал өмір деген, мен өмір жайлы халық өзі сұрайды ғой, сіз өмірді қалай түсінесіз деген сияқты. Сонда айтам, өзегі терең тамыр екен өмір деген, көп нәрсені сеземін өмір сенен. Арпалысып жүргенде өмір менен жас балаша жасарар көңіл деген. Өмір деген тұншықтырған суына, мастандырған дүниенің буына, өз сөзіңді сөйлемесең ойланып уландырған өз тіліңнің уына. Оф, не деген сөздер десеңші. Сонда халыққа айтам ғой, әр сөзді ойланып сөйлейік. Аузыңнан қандай сөз шығады, сол орындалып кетуі мүмкін. Бұл иықта періште отырады дегенге де сенемін мен. Сонда жақсы сөйлеу керек. Жақсы амал жасау керек деп ойлаймын. Шайдан ала отырыңыз. Шай ішіп көңілің жай болсын деп тұрсың ба? Дәл өзі. Ойлар жүйрік дейді, мына бір құнды сөз бұл да. Ойлар жүйрік ұйықтатпаған түнімен, құлағымды шудатқанда үнімен, іс салады ақ қағазға қаламым, жаны сұлу ақындардың тілімен. Сіздің әр өлеңіңізді тыңдасақ, өзі бір ерекше күй кешеміз. Дегенмен
сіздің алдыңызда, яғни енді сіз бердің келе халыққа танымал болып, Құрманайдың құнды сөздері болып, міне кітап шығарып жатсыз, барлығы құтты болсын дейміз. Дегенмен сіздің алдыңызда Фариза Оңғарсынова апаларымыз халықтың сүйіктісіне әбден айналып кеткен кісілер ғой енді ол кісілер. Сол кезде ол кісілер саясатпен айналысып, саясат жайлы өлеңдер жазды. Сіздің ондай ойыңыз жоқ па? Жоқ. Мен махаббат жайлы, қоғам жайлы, мынау Қазақстанға тек қана қуаныш қана емес, қайғылар да қаншама болып жатыр. Мен тек қуанышты емес, қайғымды бөлісім келеді. Елдің жеткізе алмай жатқан зарын жүрекпен жеткізім келеді. Сосын менің өлеңімнің тақырыбы көбінесе өмірде ең жақын адамдарын жоғалтып, жаны қиналып, сол дертіне шипа таба алмай, ол дерт дәрімен емделмей, өздері құса болып, қатты қайғырып жүрген жандарға менің сөздерім шипа болатындай бір жүрегін түбіндегі жақсы бір жаман дүниені суырып алып, жақсы нәрсені салатындай, естерінде қалатындай бір дүние қалдырғым келеді. Өйткені мен өзің білесің 28 жыл, 30 жыл деп айта берсем болады. 30 жылдай осы өнер сахнасында еңбек етіп келе жатқанымда мен тек халықтың қуанышын бөлісіппін. Жақсылығын да көрсіппін. Бізде ол кезде енді ой, күн көре алмай жатқандар асаба болады деуші еді ғой. Қазір Құдайға шүкір тас лақтырсаң асабаға тиет, тапсын. Бәрі айтады, конкуренттіңіз көп па, сіздің елдің ортасында жүресіз, сіз тойға көп шықпай жатсыз, неге ондай? Менің өзімнің уақытым. Қазір мен қымбат бағаны өз бағамды бағалап, қойып-қойып, анда-санда елдің алдында барып, мені қалаған кезде ғана барып көріну, ол менің заманыма, менің жасыма лайық тірлік болып қалды. Баяғы жас кезімізден жастар құсап, күніге таңертең қонақтарды күтіп алып, түсте бесік той басқарып, кешке үйлену той басқарып, түнде қызды алып қашып келген, артынан қуып келген, не болмаса ұзатып алып келген кезде дүниесімен келген жеңгелерін күтіп, бір минут, бір секунд демалмайтын едік. Енді қазір Астананың төрінде мен тек қана кітаппен айналысып, өлеңімді жазып, демалатын кез болған шығар менде де. Бірақ құнды сөзінде естігісі келетін жандар әлде де шақырып тұрады. Жақсылыққа барып тұрамын. Сондықтан мен ойлаймын, кітап қазір ешкім оқымайды, электроника дейді. Мұның кітабының, ертең Құрманайдың құнды сөздерін кітабының мен аудио түрінде жасаймын. Сонда жұрттар кітапты көзін ауыртып оқытқысы келмейтіндер қазір дамаған заман өз құлағына салып қойып, менің сөзімді тыңдап, жаңағыдай жүрген жерінде тыңдап кете береді деген ойдамын. Енді уақытты да үнемдейді деген сияқты. Сондай жоспарлар бар. Болашақта кино түсіру жоспарым да бар. Болашақта сол кітапты халықтармен бөлісіп, әр тақырыпта өзің бағдарламаңның тақырып сияқты өзі өмірінен өзек сыр деген тағы да менде жазам. Өйткені сенің өміріңде кино, менің өмірімде кино. Бірақ маған сондай, менің сондай мүмкіндігім бар, мен іштегі дүниені сөзбен халыққа жеткіз аламын. Ал енді көп халықтың өмірі кино, бірақ жеткіз алмайды ғой. Сондықтан мен ойлаймын, бірінші Аллаға, екінші ата-анама осы дарын берген жалпы кім болса да өлеңдерімді бағалаған халқыма күннен күнге жүрегіме шабыт беретін де, мен жақсы көретін де халқым өзің білесің. Қазір халқым менің желімді ашып көрсеңіз жаман сөз жазбайды ешкім. Дұрыс айтасыз. Менің әлемімде олар да ақын жандылар, сөздің құдіретін түсінетіндер. Менімен бірге күлетіндер, менімен бірге күрсінсем күрсінетіндер, сондай керемет оқырмандарым бар. А сондай оқырмандарым тұрған кезде мен неге жазудан тоқтауым керек? Дұрыс айтасыз. Сол бәрден келсем. Я, бұл менің өмірім. Бұл менің өмірім, осы дүниемен, осы жұмыспен ғана көңілім көтеріледі. Енді сіз аузыңыз ашсаңыз, тек сіз өлеңдетіп қана сөйлейтін сияқтысыз. Алланың өзі жақсы сөз салады ғой аузыма. Бәрі айтады, тойға кетіп бара жатқан кезде, сіз қазір не дайындайсыз, қолыңызға қағаз ұстамайсыз ба? Мен айтам, қалай қағаз ұстаймын? Айгүл, сен тойдың егесі болсаң, мен сенімен сөйлесіп жүрмін, екі айдан бері дайындалып тойға да, мен сенің атыңды жаттай алмаймын ба? Сонда екі ай сөйлесіп жүр, кейбір тамадалар қағазға ат жөнін жазып алып, бүгінгі кештің егесі Айгүл ханым мен пәленше, түгеншенің де қағазға сөз, неге қарайсыңдар қағазға деймін да. Жаның тәніңменен жанына кіріп, сол адамның жақсылығын елге көрсету керек қой. Олар
соншалықты дүниені жинадығы сонша жыл, соны көрсетті білу керек. Сен жұлдыздарды шақырып, жұлдыздың артынан қалқып жүгірте берме. Сен жақсы мардынды жұлдыз шақырда, бірақ тойдың егесі жұлдыз қыл. Мені менің жұмысым. Өйткені тойдың егесі сол кеште жарқырап көрінгісі келеді. Жарқырап барын көрсеткісі келеді. Барын елге шашқысы келеді. Оны шашайын деп тұрған нәрсені көрсете алмай қалды деген үлкен жұмыс. Сондықтан мен ойлаймын, жақсылықтың қасында жақсы келер басыңа деп, жақсылықтың басына жақсы келер қасыңа деп. Сондықтан мен ойлаймын, жақсылықтың қасында жаршысы болып жүргеніме, осы елдің ортасында жақсылығына барып күлгеніме бақыттымын. Бақытты өмір сүргеніме, өміріміздің жақсы жерлерін айтып елге жеткізу үшін біз сияқты ақындар болмаса да барлық өнерпаздарды елімен бірге жеткізу үшін ондай бағдарлама ұйымдастырып тірлік істеп жатқан, тіршілік істеп жатқан сіздерге де алғысымды білдіріп қояйын өз оқырмандарымның атынан. Десем қалай кетті? Күшті кетті. Әдемі айттыңыз. Жалпы той туралы айтып жатырмыз ғой. Осыған тоқтала кеткім келіп тұр. Негізі қазақта ырымшылымыз ғой, ырым бар. Тойды жалпы өзі әйел заты бастаған дұрыс емес дейді. Иә, ол заман қалып кетті ғой. А, қазір басқаша болып кетті ме? Ол кезде байтал шауып бәйге алмас деп жұрттар шіркін туды желбірет. Әйел деген артта жүру керек, әйел деген өзінің бесігінің қасындағы орнын білу керек деп тұрып жүрген заманның кезінде әрекет қалды ғой. 21-ші ғасыр ғой бұл, әйеке. Негізі тойдың барысын орыс әйелдер көбірек басқаратын тұғын ғой. Баяғыда орыс әйелдер басқаратын тұғын. Енді қазақтың әйелдер басқара алатынын біз дәлелдедік. 92-ші жылдан бері біз дәлелдеп келе жатырмыз әлі. Сөйлей алатын сөзіміз бар екен. Мәдениеттен аспай, саспай, елдің алдында сөзің жеткізе алатын болсаң, сөзің тартынды болса, елдің құлағына сөзің жағымды болатын болса, халық өзі шақырады. Ол әйел екен демейді. Ал енді жаңа өзі енді шығып келе жатып, әлі жұлдыз болмай жатып, елдің алдына әлі еңбек сіңбей жатып, енді ана өзі болады екен, бір ұйымдастырушылардың айтатын әңгімесі бар екен. Енді ол кісілер әйел заты ғой. Ол кісілер бір жасқа келіп қалды, немерелері бар дегендей. Енді ол кісілер қайтесіз, енді жастар көп қой өсіп келе жатқан. Жастар басқарсын тойыңызды деп бізді сырғызып тастаса да, шын қалаған халық өздері тауып келеді, өздері шығады. Біздің асабамыз бар, ұйымдастыратын болсаңыз ұйымдастыра беріңіз дейді. Өйткені мен ұйымдастырып ол жауапкершілікті мойныма алғым келмейді. Өйткені жауапкершілікті алайын десем, жауапкершілігі жоқ адамдар көбейіп кетті. Олардың бәрін алып келіп ұйымдастырып, соның бәрін еңбектенуі ол оңай жұмыс емес. Сондықтан мен ойлаймын, ұйымдастырушылардың бәрі жұмыстары оңай емес. Ал енді әйел сөзін сөйлей білсе, әйел өзінің жүретін жерін білсе, халықтың ортасында ол сөздердің бәрі артта қалды ғой деп ойлаймын. Сондықтан мен ойлаймын, мен барған жерде сіздің орныңыз емес, сіз әйелсіз деген адам емес, бетіме келген ешкім жоқ. Сондықтан шығар деймін, енді 28 жыл сол саланы ұстап жүру деген, елдің ортасында елдің алғысын алу деген ол оңай емес. Бұның бәрі еңбекпен келетін дүние. Осы туыла салып осылай сөйлепті дейсің ба? Өмір сөйлетеді, халық сөйлетеді. Құнды сөздері бар. Құрманай ханым тойғанша шығады екен, жасырын болмаса. Жасырын жоқ, енді $2000 жақында концертім менен кітабын жақсылап өткізсем, одан кейін кітап жазуға кірісетін болсам, $5000-ға көтеріп қоямын. Шақырса шақырсын, шақырмаса енді өздері біледі. Кітабымды жазып отыра беремін. Маған да жақсы уақытым бар. Маған ешкім ренжімейді. Иә, маған ешкім ренжімейді. Қаламымнан артық серік болмас, өлеңсіз көңілімде көрік болмас деген құнды сөзім бар екен. Қандай әдемі құнды сөздер. Енді құнды сөздер. Әке үйдің тірегі, ана сүйген жүрегі дейді. Қосылса екі құдірет орындалған тілегі дейді. Арман тілегі орындалған, осы Құрманайдың әкесі мен анасы деп талай адам бар қолына алған менің ата-анамның өмірін негізі өзім түсіріп, өзім жазып берем деген ниеттемін. Әркім өзінің ата-анасын құрметтей білсе, ата-анасына деген қуанатын, сол кісілердің естігісі келетін сөзін айта білсе, ол ұрпақтың да ұрпағы солай жалғасады. Бір-біріне сыйлау, бір-бірін құрметтеу біздің қазақтың қанына сіңген дүние. Сондықтан мен бүгінгі кештен жұрттар көріп отырып, сонша сөз айтқан кезде ішінен алатын сөзіміз қандай деген кезде бір құнды сөзімізді жаттап алыңыздаршы. Әке үйдің тірегі, ана сүйген жүрегі. Қосылса екі құдірет орындалған тілегі дейді. Арман тілектері орындалатын ата-аналар ұрпағына деген, балаларына деген көп үміт күтеді. Сол үміттері ақталсын. Ата-ананың жүрегінде, балаларының жүрегінде ата-анасы ақталсын.
ең бірінші қай әншіге ән жазып, сөз берді? Ең бірінші әншіңіз? Ең бірінші менің бірінші хит болған әнімнің сөзі ол Толғанай. Асқар Жүнісбеков орындауындағы. 2007-2008 жылдар қатты хит бола бастады. Сол кезде қазақтың әндері енді хит болатқан кездері сол Сәттібектің әндері, Асқардың орындайтын әндері. Мен енді анамын, үлкен қызым қаншайым, екінші қызым Толғанай. Толғанайға шығарғандағы мақсатым ән солай бір адамның атын қос, солай қайталансын деп маған тапсырыс түсті, соны жазып бердім. Сондықтан Асқар Жүнісбек соны орындап жаман болған жоқ, талай елдер, талай дүниеге Толғанайдай қыздар келді. Дұрыс айтасыз. Иә, қаншама адамдар Толғанай, бұл қыздың аты Толғанай деп той қалып келеді. Сол әнің шыққан кезде біз атын қойған екен, өзіңіз аузына түкіріп беріңізші деп қазір. Сондықтан бірінші шыққан әнімнің аты Толғанай. Толғанай, Толғанай сен болсаң, Толғанай, Толғанай, Толғанай бақ құс қонғанай деп. Талай қыздар маған ызандап айтады, Толғанай, шынында сіздің қызыңыз ба? Жоқ, ол Асқар Жүнісбектің жүретін қызы емес па? Деп, қой, ол кішкентай саған 5 жаста. А, кешіріңіз, деп қойды. Сіздің үлкен қызыңыз тұрмыс құрды. Аллаға шүкір, құтты болсын, немерелі болдыңыз. Айтып жатырмын ғой, сен көрмегелі қанша жыл болды. Қалай енді апа болу қалай екен? Сезім қалай? Немереңізге де ән шығарып тастадыңыз? Немереме, жоқ, немереме ән шығарған жоқпын. Өйткені құдам өзі өнерпаз, өзі ән шығар, өзі сөз жаз, өздері тербетіп жатыр. Енді құдам ән шығарып жатқанда немересіне, ол оригинал солардың немересі ғой. Мен айдылады жұрт, мен адамы өнерім шығарып, құдайым ой, анам айтатын, итті де егесімен қинасын деген шығар, қазақта сөз бар ғой. Сондықтан ол жиен болғандықтан менің немерем екені рас, Аллаға аян, ол сол әулетке сіңіп, сол әулеттің өзінің немересі болғандықтан мен көп барып, мынау менікі екен деп ондай істемеймін. Өз анда-санда телефон соққаны болмаса, анда-санда онда да мерекелерде құттықтайды, туған күнде құттықтайды, болды. Қатты мазаламайым, сезініп жүрген жоқпын қатты, әже боп қаппын ғой деп айттым ғой саған. Менің бір құн сөзім бар, Құдай көңілді құлатпасын, еш уақытта жылатпасын, Алладан сұратса да адамнан сұратпасын деп жазғам. Құдай көңілін құлатпасын, әлі де әже сезініп тұрған жоқпын, бірақ әже екенім рас. Енді мен ұлым өсіп, ұлымнан сүйген немерем сүйген кезде сезімді айтып беремін саған. Әзірге сезініп тұрған жоқпын. Бір сөзіңіз айтып қалдыңыз, кино түсірмекші ойым бар деп. Кино түсіреміз. Не жайлы түсіргіңіз келеді жалпы? Жалпы өмір жайлы ғой. Өмір жайлы ғой. Жақсы өмір жайлы. Өмірден тек қана жақсылық көрмейміз, қиыншылық көріп жүрген жандар да бар. Сондықтан солардың өмірін кино қылып шығаруға болатындай. Жақсы ұсыныстар да түсіп жатыр жақында, Құдай қаласа оның бәрін болашақта айтамыз ғой деген ниеттемін. Ата-анаңызды киноға түсіріп, сондай бір ойыңыз бар ма? Ойым бар, өйткені мен болашақта тағы да бір тақырыбым бар. Ұзату той. Біздің қазақтың салтын көрсететін кинолар жоқ. Қазақтың салтын көрсететін. Салтты көрсеткенде оны ертең оны түрік тілінде, кәріс тілінде, орыс тілі, ресей тілінде аударған кезде ана сөздерді тыңдап тұрып, басқа мемлекеттер біздің қазақтың салтын мақтанып, сол біздің қазақтың салтына қызықса деген ниет бар. Мысал үшін өзімізде тұрмысқа шықтық қой, әкеміздің айтқан ақылы болып, ол қандай әдемі сөздер еді. Қыз ұзатылып жатқанда әкенің ішіндегі жан дүниесін жеткізу, анасы келіп әкесіне қорқып отырып жеткізіп, қызының бойжеткендігін сездіріп, әйтпесе әкесіне де ол әлі қыз қой. Соның естіп алған әкесі қобалжып, қызына айта алмай жүру деген, не деген бақыт ол қазақ болып туған мұғанып кетем осындай кездеші. Әкесі айта алмай, қыз әкесіне жеткізе алмай, ананың арасындағы не деген тәтті сөздерді келтіруге болады ғой. Өмір ақырында қалай, күйеу баламен қалай сөйлесті, құдаларымен қалай сөйлесті, құдалар қалай бір-бірін айтты. Баяғыда біздің қазақ хандықтарының сөздерін қосады, хандардың керемет бір-біріне келісім шарт, саясаттағы сөйлеседі ғой. Біздің татулығымыз, бірлігіміз қайда, мынандай болса бірлеспесек деген сияқты. Сол сияқты құда-құдағида бір-бірімен бірлестік қой, ол да бір тірлік қой, ол да саясат қой. Жекжат болып бір-бірімен жаңағы, менің ұлым мынандай еді, сіздің қызыңыз мынандай екен деген сияқты әңгімені жеткізу бір бөлік, көрсету басқа нәрсе. Сондықтан біздің қазақ кейде соны көп жерде айтып жүрем, екі бір дүниені ажырата алмай қалады кейде деп ше. Күлу мен жылау екі бөлек нәрсе. Сүйу менен ғашық болу екі бөлек нәрсе. Сүйесің бір адам, ғашық боласың мың адамға дегендей. Ғашық болып қапты, ғашық болып қапты деп жұрттар қаттан дай қалады. Ғашық болса не бар екен? Значит, ғашық болуға лайықты нәрселер шығар ол.
сол сияқты үлкен дүниелерді болашақта қалдырғым келеді енді, шіркін. Бәрі қаражатқа кеп тіреледі. Енді Алла жаса бола жатар. Ғашық болу, басқа дүние, сүю бір бөлек деп айттыңыз. Өзіңіз жиі ғашық боласыз ба? Е? Қанша рет сүйдіңіз өмірде? Деп па? Баяғыда осы сұрақты қойған еді маған. Сонда мен айтып едім, ғашықпын оған да, ғашықпын саған да, ғашық бола білмеген адамдар шіркін, адам ба деп. Мен біреудің күйеуіне ғашық болдым деп айтқам. Өйткені қыздың жиған жүгіндей сындырған нандай кімнің күйеуі деп, ғашық болуға тұратын жігіт қой мысалы. Ал енді кинода актерлерге ғашық болып қалып, екі апта ұйықтай алмай қалатын күндерім болады. Күстісіме кіріп бәле болады солар. Ол да ғашықтық деген оның, соны тіпті рөлді жақсы ойнайтын жігіттер болған екен, ғашық болуға тұратын жігіт. Ал енді сүйесің бір адам. Ғашық болу мың адам. Ал менің жүрегім, ақын жүрегім кімді сүйу керек екен, ол құпия болып қалсын. Сіз жалпы өзіңіз ер мінезді, нәзік жанды қызсыз ғой. Бұл туа біткен дүние ме, әлде сіз өмірде осылай ер мінезді болып өзіңіз қалыптастыңыз ба? Әлде бала кезден өзі еркек шора болып өстіңіз ба? Еркек шора. Үйдің үлкенім ғой. Кемпір шалдың үлкен немересі. Қалай өседі біз сияқты болмағанда. Сен сызылып, үзіліп, қыз болып, былай жүр, былай жүр, бүйтіп жүр, аяқты былай баста, былай таста деп ешкім үйретпеген екен. Ауылда, қара жұмыста өскен қыздар қалай өседі, өзің білесің ғой. Сен туғанда ұл еді ғой қалауын, көтердім ғой қыздың қызыл жалауын. Әттен қызым еркек болып туғанда қайта өбеде тұрар еді танауың деп. Мен түріме, тіліме әкем қызығып отырып кейде ойланып қойды. Еркек болғанда қалай болатын еді деп қойды. Әкем айтам, еркек болмағанда нем қалды, папа. Еркектің еңбегін істейміз, еркектің оң еркектің еңбегін иықпен арқалаймыз. Қанша әулетті сүйреп келе жатырмыз. Дүниеге алып келген бала шағаны өзіміз асырап келе жатырмыз. Сондықтан біздің еркектің қай жерімізге деп қоямын. Бірақ еркектің алдын кеспейтін ерке қыздар дегіздіріп еркелетіп қоямыз енді. Жасай берсін дүниеде еркектер, олар болса көктен келіп жер көктер, жасасын еркектер деп жазғанда әжем айтатын, дұрыс еркектерді көбірек мақтасаң, қыс қатты болса көктем тез келеді дейтін тұғын. Сондықтан ер азаматтарды мақтап, әйтеуір төбесіне асырайын, кім Тұрсынбек айтпақшы, еркектерді ой төбеге көтеріп қойды, астынан өз басқарып отырады деген сияқты ғой жаңағы. Өмір ғой енді бұл деген. Сондықтан мен ойлаймын, осы мінезімнің арқасында менің жасандылық жаныма жақын емес екендігін сезген халық маған жақындайды. Қарапайымдылықты жақсы көреді, жасандылық жоқ екенін біледі. Шын жүрекпен сөзімнің өткір екендігін жаңағы елге сіңімді, елге керек құлағы естігісі келіп тұрған сөздер жазатынымды ұнатады. Әйтпесе ақын көп, Құдайға шүкір бәрін сыйлаймын. Мен көп ақындар кейде біле бермейді екен. Қанша ақындарымыз бар екен. Енді Фариза апамызды, біздің Хамбиб апаларымызды осы заманда мықты-мықты ақындарды мойындап оқып өстік қой енді. Сондықтан бізді де ертең мойындап оқитын болашақ ұрпақ табылатын шығар. Әрине табылады, оған күмәнім жоқ. Сіздің тура айтатын да кезіңіз болады. Тура айтқан туысына жақпайды дейді. Осыдан жапа шегіп жатпайсыз ба кей кезде? Мен тура айтсам да жақсы көріп тұрады жұрттар. Мен сондай бір ерекшемін. Өйткені бар ғой, тура айтсам да зілі жоқ қып айтамын. Зіл жоқ қып айтам, тура айтсам да. Енді мысалы болғанда да, сен мұнауың жарасып тұрған жоқ, бірақ бар ғой, мен айтпағанда кім айтады саған деп жайлап, былай берке деп сабырлап, жақын адам сияқты қылып, жоғым бар, барын жоқ қылыс беретіндей қылып, әйел адам қолына бәрі келеді негізі. Сұрыс айтасыз. Авторлық құқығыңызға қол сұққандар болды ма? Жоқ. Менен қорқады ау деймін, ешкім қол сұққан жоқ. Бірақ бір не қылатындар бар, мен бір өлеңім беремін, ол түзілесе, бір куплетін түзілесе, менің қасымда тұрғысы келетін авторлар бар. Мен бір куплет қайырмасын менікі ғой, екі куплет ол жатса да, қасында мен де тұрам, мен де емес, содан ақша алғым керек жаңағы авторлық құқыққа мен де тіркеп қойыңыздар деген сияқты қып, менің біраз әндерім сондай. Мен бірақ көп адамдықын жөндеп бердім, бірақ бір куплет үшін менің қасына қош деп айтпайды екен. Сыйлыққа бере саламын. Дұрыс айтасыз. Әніңізді алып, ақшасын төлемей кеткен әншілер болды ма, болмады ма? Есімде де жоқ. Мен бар ғой, мен ұстанымым былай. Істеген жақсылықты ұмытып кету, маған істеген жаманшылықты ұмытып кету. Мен ұмытып кетемін оны. Сондықтан мен пәлен түген, мынау өйтіп еді, мынау өйтіп еді деп ештеңе айта алмаймын. Осы эфирді көріп тұрған, ақшасын бермей кеткен әншілер өздері сезінетін шығар. Есіне түсіп қалатын шығар мүмкін. Түү, ақшасын бермей бердім сонда. Әкеп беретін шығар дейсіз ғой. Әкеп беретін шығар. Сіздің қай әнге жазған сөзіңіз қымбатқа түсті? Мен үшін бәрі де қымбат қой, бірақ мынау қымбат деп те айта алмаймын. Индира Елемеске жазып берген бір өлеңім бар. Онда да Мөлдір Әуелбекова екеуі келіп төлеген
өзде 200 мың теңге ма? А так 100 мың теңге, 80 мың теңге, 50 мың теңгеге де жазған өлеңдерім болды ғой. Ең қымбат өлеңім сол шығар. Аты қандай еді өлеңім? Аңсатпа мен деген өлең. Неге қымбатқа жаздыңыз ол кісіге? Өздері қымбат бағалап берді. Міне мәселе қайда жатыр. Көбіне тегін тарататын әндеріңізде көп шығар. Иә. Тегін таратқан күнде де жақсылық тойда қайтсын деген ниет болады кейде. Кейде тойыма келіп өлең айтып кетеді ол әншілер. Мен бәрі тойдың негізінен ақша аламын ол әншіге. Есемнен жаңылмаған, бақыттан арылмаған қызға қатарына қосып қойсаң болады бізді. Ол жағынан біз жаңылмаймыз ғой. Бәрінің есебі болады. Тамаша. Енді алдағы уақытта Құдай амандығын берсе 15 сәуір күні сіздің шығармашылық кешіңіз өтеді. Алматы қаласында, Республика сарайында тамаша дүркіретіп бір үлкен концерт болайын деп тұр, Алла нәсіп етсе. Осы кеш жайлы айта кетіңіз. Жалпы бұған дайындық қалай басталып жатыр? Жақсы, дайындығым жаман емес. Өзің айтпақшы, жаңағы халыққа біраз жеткізу үшін мен кітабым сатылу мәселесі бірінші қолға алынып жатыр. Әншілердің бәрімен сөйлесіп, кездесіп, сөйлесіп айтылды барлығына. Енді былай, қазақта адамгершілік пен сыйластықты жоғары қоятын біздің өнер ордасындағы, біздің өнерпаздарымыздың арасындағы ол жағы қаттамаған. Бір-бірін сыйлау, бір-біріне істеп жатса, ынтымақ бірлігі бар жаңағыдай. Сондай жандар бәрі жиналып сол жерде. Сондықтан менің кешім халық барып жүрген ән мен әншіден кем болмайды, өйткені 28-де жұлдыз бар соның ішінде. Қаншама әдемі жаңа әндерімді тұсау кесілейін деп тұр, ескі хит әндерімді айтылайын деп тұр, өйткені тек хит әндер айтылады деген ниет. Бұл Алматының Республика сарайында беру концерт менмін деген өнер адамдарының арманы. Сол бір арманымды орындауға кішкене ғана қолғабыс тигізіп, көңілімді көтеріп, жаңа қазақша айтқанда рухымды көтеріп, сен баста мынандай дүниелер жасап жүріп, неге елге білдірмейсің? Орысыңа шейін, жаңа орыстарыңа шейін жаттап жүрген ол ән, Алматының түндер ай деген ән, Алматының паспортына айналып бара жатыр. Сен сол әнді көрсет дегеннен кейін осы Бақытжан Шынарбайұлы біздің Республика сарайының басшысы көрсетіңіз құреке. Сіз кішкене ғана өнерін елге көрсетемін деп осы залды жинап жатқан адамдар бар, сіздің мынанша дүниеңіз бар, қалай көрсетпейсіз елге деп содан кірістік енді. Ол жерде қазір ойындар көбейіп кетті ғой өмірде, білесің ғой, ана ойнатады, мына ойнатады. Енді халық не дейді екен? Мен соны бәрін зерттеп жүрген кезде барлығы ойнатып алды енді. Бірақ мен ойладым, халыққа менің кітабым керек, кітабымды тарата отырып бір екі адамды қуантсам да жеткілікті ғой деген ниетпенен мен де сол кішкене халық қуантатын өзімнің сыйлықтарым бар, ол құпия болсын. Сол сыйлықты халықта бәрі бар, Құдайға шүкір, бірақ сол сыйлықты елдің алдында құрметпен алу деген не деген мәртебе? Елдің алдында мен шынайы махаббатыммен тілегімді айтып сыйлығымды беріп, есеп концерт беріп, бүкіл жұлдыздардың бәрін жинап, өзім биыл 45-ке келіп жатырмын, 30 жыл тәжірибем бар, 30 жылдық сахнадағы жүрген жылым бар, соның бәрін жинап енді бір елге есеп беру керек қой. Сондықтан мен ойлаймын, кешім жақсы өтеді, керемет көңілді өтеді деген ниеттемін.
бір күнде сіз бірнеше өлең жазған күндеріңіз болыпты. Yeah. Бір кейде қолыңызға қалам алған кезде ойларыңыз жинақталмай бір сондай бір тоқыраулар болып тұра ма? Шабыт келмей қала ма деген сөзің ғой сен. Иә, шабыт келе алмай ма, иә? Шабыт келмейтін кездер болып қалмай ма? Деген керемет. Мінекей. Рахмет. Алматы Ресто барына алғысымызды айтқымыз келеді осы жерде. Үлкен рахмет. Бізге әдемі дәмді тағам ұсынып, жайлы орын берген Алматы Ресто барына алғысымызды айтамыз. Иә. Аласың дәмді болсын. Рахмет. Ал енді шабытты айтшы, шабытты. Шабыт мен негіз көбінесе білесің ғой, тапсырыспен жазам. Аха. Сондықтан менің шатасып, шабыт келмей қалу деген мүмкін емес. Ең бастысы, мен өлеңнің математигімін. Әнді тыңдап отырып, соған сөз сыйғызу керекпін. Бір күні осы сөз сыйғызғанда маған қатты риза болатын. Бірінші енді Қайрат Нұртас пен Әлшер Каримов қой негіз көбінесе өлең жазатын. Кәмшат Жолдыбаеваға да соңғы XX деген өлеңмен жазып бердім. Ол ән біраз халықтың сынға қалған сияқты. Сынға қалған сияқты деп тұрады. Сіздің көзқарасыңыз қалай болды оған? Ол сынға қалған Карамель деген әні ғой. Менің XX деген әнім сынға қалған жоқ. Түсінді сразу бәрі. Өйткені ол өткен өмір кеткен жігіт, бірақ кетсе де қимайды. Көп көк қасы сондай. Кеулер кетсекен деп жүріп кетіп қалғаннан кейін қимай қалған. Өмір ғой. Дұрыс айтасыз. Менің өнерім, менің шабытыма тіпті әсер ететін несі жоқ. Ешқандай да әсер етпейді ғой жалпы шабытыма. Өлеңдеріңіздің енді құндылығы соншалықты. Өздері әншілер келіп енді сұрайтын шығар өздері келіп. Маған жазшы, ән жазшы. Мен әншілер таңдамаймын. Әншілер қандай, кімге қалай сөз жаздырсақ екен деп ақындарды таңдайды. Сондықтан бірінші ән келеді, кейде жұрттар ойлайды енді. Сөз шығарып беріп жатады, соған ән шығарады деп жоқ. Алдын ала композиторлар әнді дайындап маған жібереді. Сол әннің буынына кірем. Қайрат деп жаңа әңгіме бастап біреуін айтып біреуіне кетеміз ғой. Үндінің әнін тыңдатты. На-на-на-на. Мысалы үшін енді қара. Енді бұл менің өмірім ғой. Жұрттар қызық қой, қалай өлең шығарады, оны қалай кіргізеді. На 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 на. Е, 14 буын. Жаным, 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 қасымда тұрсаң да, сағынамын сені, ішімнен тынсам да, ынтызар жүрегім, ынтығып тұрса да, бірісіп тоңсам да, сабырлы болсам да, онардың шыдамын таусылды. Өйткені ана айқайлайтын жеріне бір шыдам таусылып кетті. Айғайлап жіберген сияқты келтіру керек болды ғой. Оның бәрі оңай дүние емес, оны ойланып, бәрі. Бірақ соның өзінде мен кейде әндерге сөзді өте мағыналы терең қылып жазсам да, бір 10-15 минутта жазып тастаған сөздерім бар. Соның біреуі Бейбіт Қошқалиев. Бейбіт Қошқалиевтен сұрасаңыз айтып береді. Бір 10-15 минут. Қазір не істейсіңдер деп енді олар оны жария қылмайды дейді ғой. Негізі құлшылық жасайтын балалар, біз намаз оқып алайық деп. Жарайды, барыңыздар намаз оқып алыңыздар. Келгенше мен дайындап қоямын дегім. Енді Ғалымжан Есенбергенов, ол біледі менің талантымды, бірақ Бейбіт Қошқалиев білмейді ғой. Екеуі шығып кетіп, олар келем дегенше мен сөзді дайындап, қосылып айтып бергенде отырып қалған ғой Бейбіт Қошқалиев. Таңғалған. Иә, көп адамдар таңғалады негізі отырып жазған кезде. Бірақ Құрманай ханым, тапсырыспен жазылған ән мен кездейсоқ шыққан әннің айырмашылығы бар ма? Бар. Тапсырыста есептеуің керек болған. Мен өзім білемін айырмашылығын, халық біле бермейді. Соны айта кетсеңізші, енді айырмашылығы қаншалықты? Айтқыңыз келмей ме? Айырмашылығы буындарында болады, оны түсіне бермейді енді ақын болмаса. Оны айтып түсіндіре алмаймын қазір. Ал енді өзіңіз жеке ән жазып, бірақ өлең жазып, бірақ ешкімге көрсетпеген, еш жерде оқылмаған сондай бір жерде блокнотыңызда тығылып жатқан өлеңдер көп пе? Жоқ. Ондай өлеңдер жоқ. Тығылып жатқан өлеңдерім жоқ. Сен тығылып жатқан өлеңді жайлап алып, өзің оқығың келіп тұр екен. Ондай өлеңім жоқ. Кенде, неген керемет дәмді. Ас болсын сізге арнайы. Ыдыс-аяқтары қандай? Мен сұлу ыдыс-аяқтарды жақсы көремін. Жақсы ресторанда жалпы не үшін біз томпақпыз, өзің айтпақшы. Томпақ қана жүзі бар, бас сағалары жүзі бар, қазақтың осындай қызы бар деп. Барды бар қылып көрсете алатын
керек нәрсені уақытылы жей алатын біз жаңағы. Сосын біз жегенде де өте сүйкімді жейміз, жұрттардың ағзасын ашып береміз ғой. Енді жалпы тамақ туралы айтып жатырмыз ғой осы жерде. Қандай ас мәзірін жақсы көресіз? Және үйде жиі тамақ жасайсыз ба? Жиі тамақ жасаймын. Қазір енді қолым тимей жүр, бірақ өте жиі жасаймын, жақсы көремін. Өйткені менің қызым бой жетіп қалды ғой. Баяғы өзің айтпақшы толғанай деген алғашқы шыққан әнді шығарған қызым, қазір 17-ге келді. Сол қызым барлығын жасаған екен, қазір қолым шығып қалды сәл. Негізі мен жарты сағатта өзбектің палауын жақсылайын деп. Сол сіздің палауыңыз бір жеу арман болды ғой. Сұңқарыңыз өсіп келе жатыр Аллаға шүкір, сондай тамаша жігіт болып. Сұңқарыңызға серік сыйлау ойыңызда жоқ па? Жоқ, серік сыйлаймын деген әрекетім болмай қалды. Алланың қалауымен алып қойды Абубакер деген ұлды 6 айлық қылып, оны тоқтатпаса болмады. Оны дәрігерлер ғана түсінеді енді тілін. Сондықтан сол кезден бастап дәрігерлер маған мүлдем тыйым салды. Сондықтан мен ойлаймын, сұңқарым жалғыз емес мен, оның бауырлары бар өзінің, ел де біледі. Сондықтан сұңқарым өзім сияқты, тек менің балам емес, елдің баласы болатын. Сондай мейірімді, көзі де, сөзі де дәмді, сондай тәтті, бауырмашыл, жанашыр, маған қат жанашайтын. Мен әкесінен естімеген керемет жақсы комплименттерді мен ұлымнан естем. Сұңқарыңыз толықтырады дейсіз ғой? Толықтырғанда асыр жібереді. Оның сөзінің дәмділігі, тәттілігі, анашым, сізге бәрі лайықты ғой дегенде, анашым деп қолымды сүйіп, таңертең маңдайымды сүйіп оятқанда бір шында да үйде бір ер азаматтың есі шығып, ер азамат жүрген сияқты сезінем. Сондықтан Аллаға сансыз шүкір. Тамырым иген құмармен сүйген жарығым алтыным, таныған елі билердей төр ұлы бол халқыңның, бақты ана сүйкімді бала сүйсініп қараған, күн нұрын шашқан, бақыт жалғасқан періште баладан. Енді ақын мен сұхбат болып жатқан кезде арасында өлеңде болып тұрған дұрыс. Өте біз қуаныштымыз. Қайта сұңқардай ұл туған, енді Аллаға шүкір сіздей құрманайдай алтын құрсақты анадан туылған ұл ғой. Ол да бір елдің баласы болсын, үлкен азамат болып өссін. Сіз бір рет жаңағы Инстаграм жүйесіне әкесін салдыңыз да бірден алып тастадыңыз бір күннің ішінде. Неге еттіңіз? Бәрі жазды, әкесі хабарласып сізге ұрысты ма дегендей болды. Иә, ұрысты ғой. Ұрысты ғой. Сосын алып тастадыңыз ба? Бірақ енді халқым сұрай берген екен, салдым да бір рет. Аман болсын ғой. Өзі ондайды қаламайды. Шариғатты жақсы білетін, өзі мұсылмандық жолда жүрген жігіт суретті қалай бермейді. Сондан салып қоямын. Салдыңыз, бірақ қаншама адам көріп үлгерді. Бірақ бірден алып тастағасын елдің бәрі айтты. Алып тастайын деп ескертіп барып салдым ғой мен. Сөйтіп салдыңыз ба? Бір салайын дедіңіз ғой. Рұқсатын сұрап алған екенсіз ғой сіз онда? Жоқ, рұқсат сұраған жоқпын. Алып тастайын деп айттым дейсіз ғой? Жоқ, халықтың рұқсат, халықтан рұқсат сұрап алдым. Құрманай ханым, сізге үлкен рахмет, біздің бағдарламаға уақытыңызды бөліп келгеніңізге шығармашылық шабыттар тілейміз. Халықтың сүйікті қызы болып жүре беріңіз. Көргенімізге қуаныштымыз. Үлкен рахмет сізге. Гүл-гүләпше, гүләпше, бақты болып жүрәпше, ты красавица, вообще деген өлең мен шығарғанды ел біле бермейді ғой шіркін. Осындай гүл-гүл қыздарға арнағам, сен де бақты бол жаның. Гүлдей өмірің құлпырып, жүзіңнен күн шығып, алдыңнан тек қана осындай гүл шығып жүрсін. Рахмет, үлкен. Енді мен сенің бағдарламаңа келгенде әдемі сөзімді халқыма арнап кетсем деп отырмын. Тәуба деген әдемі сөзім бар. Бұл да өмірге тәубе етіңіздер, бар нәрсеге тәубе қылыңыздар. Ауаны жұтып жатсыздар, суды ішіп жатсыздар, жан жақтарыңыз, жақын достарыңыз бар. Жақсы нәрсені көріп жүрсіздер, көрер көзге де, айтылар жақсы сөзге де тәубе етейік. Таудай талап бергенше, бармақтай бақ берші Алла. Берген жақсы келгенше, берген жасқа келгенше, жақсы күн бер иншалла. Сұрамаймын дүние абырой бір арыма, жақсы жанға бәрие басын дейдім барына. Қолға ұстап қанағаттың қылышын, жолдың таңда адалдығын дұрысын. Бес парызын қорған болсын жаныңа, сен Алланың шын сүйсінген құлысың деп жаздым. Олай болса Алланың қолы көзімізде, күннің нұры болсын. Бір-бірімізді жадыратып, қуантып жүре берейік. Бұл менің өмірім. Олай болса құрметті көрермен, келесі сенбіде аман есен жүздескенше.
Бағдарламамызға сәнді киім үлгісін ұсынған Fashion Park дүкеніне алғысымызды білдіреміз.